сантиметрге жеткен. Түнде қала көшелерінде 600-ге жуық арнайы техника мен 1000-нан астам жол жұмысшысы жұмыс істеген. Бүгін таңертең көліктер 9600 текше метр қар шығарды. Ал синоптиктер сағат 16:00-ден кейін қайталанып жауатын қар күннің соңына дейін жалғасады деп отыр. Қарағанды облысында дүкенге түскен ұры сатушыны пышақтап кетті. 27 жастағы әйел көз жұмды. Саран қаласындағы дүкенде ер адам әйелге пышақ сілтеген видео тараған. Бұл фактіні Қарағанды облысының полициясы растады. Оның мәліметін 50 жастағы ер адамды қамауға алды. Ақтөбеде 60-тан астам тұрғын өзін халық емшісі деп атаған әйелді қылмыстық жауапкершілікке тартуды талап етуде. Олардың айтуынша, олар жаман көзді жою, зақымдануды жою және жай ғана ауруларды емдеу үшін халық емшісі барған. Бір күні емші қызмет төлейтін несие алуды сұрады. Тұрғындар банктен несие алып, біреулері 500 мың, енді біреулері 1-18 миллион теңге алған. Зардап шеккендердің айтуынша, емші оларға есірткі берген көрінеді. Алдымен ол ақша төледі, бірақ кенеттен доғарды. Осыдан кейін адамдар полицияға жүгінді. Полиция 16 қылмыстық іс қозғалған. Жас қазақстандықтарға алимент алу үшін арнайы шоттар ашылады. Бұл шотқа тек алимент төлемдерін аударуға болады. Ұлттық банк алимент төлеуге шот ашу қаражаты банктік несиелер бойынша мерзімін қаулы жобасын дайындады. Лос-Анджелес маңында жаңа өрт шығып, 31 марфаған билік Кастай көлінің тұрғындарына өмірге қауіп төніп тұрғанын ескертті. Хьюз өрті Лос-Анджелестен солтүстікке қарай 50 миль жерде шығып, батыста Вентура округіне және солтүстікте Сандбургке тарады. Айта кететін өрті 57 шаршы метрді өрттенді. Лос-Анджелестен шығысқа қарай километрі 91% ауыздықталды, ал 95 шаршы метр аумақ өртенген. Палисадс өрті километр, батысы Лос-Анджелес 68%, 9 теңге, рубль 5 теңге, 28 тиын. Ауа райы болжамы. Бүгін Петропавлда -23, Көкшетау, Қостанай және Қарағандыда -20, Павлодар, Жезқазғанда 18 градус суық, Семейде -12, Ақтөбеде -16, Оралда -13, Атырауда -6, Қызылордада 10 градус 0-ден төмен, Тараз, Талдықорғанда -7, Астанада бүгін -20, Алматыда -6.